Мұнайлы ауданында 100-ден аса адамды жұмыспен қамтуға қауқарлы тігін фабрикасы іске қосылды. Әуел баста шағын орталық болып ашылған аманат тігін орталығы іргесін кеңейтіп енді зәулім фабрикаға айналды. Цехтың мұндай жетістікке жетуіне өңірдегі белгілі бір тігін фабрикасы қолдау көрсеткен. Өнеркәсіпте бірнеше өнім дайындалады. Аяқ киімнен бастап арнайы киім кешекке дейін тоқылды. Фабрика шикізатты шетелден алдыртып отыр. Бізде Аманат текстиль фабрикасы 2018-ден бастап жұмыс жасаймыз осы рынокта. Негізгі мақсатымыз жұмыскерлерді қорғаныс киімдермен қамту. Алдағы мақсатымыз осы Жаңбырбай деген жанарыс мекемесінің басшысы бар. Сол ағайдың көмегімен, қолдауымен, сол кісінің бастауымен жергілікті халыққа қолданыс өнімдерін тіксек деген ниетіміз бар. Ол үлкен кісіден бастап балаларға дейін спортивкасы бар, футболкасы бар. Қазіргі таңда нақты жоспарымыз 120 кісімен қамту. Тігін кім қолынан келеді, өзіміз үйретеміз. Арнайы киім болатын болса, күніне 200-ге 150-ге жақын өнім тігеміз. Егер футболка болатын болса, 400-500-ге тігеміз күніне. Осы өнімдердің барлығы жалпы бізге қандай заказ келеді, соған қарай. Өйткені мүмкін келу мүмкін бізге футболкадан бір жылдық осы жаз бойы футболка тігуіміз мүмкін. Ол біз алдағы жоспарымызды, оны біз нақты айта алмаймыз. Осынша футболка тігеміз, осынша не тігеміз. Заявка бізге қалай болады, халықтан қандай сұраныс болады, соған қарай біз тігеміз. Айгүл Разахова фабрика ашылды деген ақжолтай жаңалықты ести сала бірден осында келген. Ол тігіннің оқуын оқымаса да үйден қыз жасауымен әртүрлі киімдерді іс мәшинесімен тоқып үйренген. 5 жылдық тәжірибесі бар тігінші аты дардай фабрикаға қызметке тұрғанына дән риза. Жұмыссыздық сол үйде отырғаннан жұмыс істейін, бала шағамызға әйтеуір кішкене тиын болса да. Бүгін алғашқы жұмыс күні, бүгін ашылыс мерекеміз болып жатыр. Қазіргі таңда осы Аманат текстиль фабрикасының адамдарын қабылдап жатырмын. Жаңадан келіп жатыр адамдар. Оларды сол тігін тексеріп, стажировкадан өткізіп 3 күн. Содан кейін қабылдап жатырмын. Тігін тексергенде олардың қалай тіккендерін, тігістерінің жиелігін, қисық тікпеу үшін соларын қарап, тексеріп, қадағалап отырамын. Мұнайлы ауданы бойынша шағын және орта кәсіпкерлік жақсы дамыған. Мәселен, кәсіпкерлік субъект саны былтырғы жылмен салыстырғанда едәуір өскен. 9 мыңнан асты. Ал кәсіпкерлерді қолдау мақсатында 419 жоба мақұлданып, 7,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Жасұлан Мұхан, Сұңғат Күнебай, Ақтау Ньюс. Табысы аз отбасылар тапқан қаражатының басым бөлігін коммуналдық төлемдерге жұмсайды, ал оларға мемлекет тарапынан тұрғын үй көмегі беріледі. Яғни аз қамтылған отбасыларға жергілікті бюджет есебінен коммуналдық шығындардың белгілі бір бөлігін өтеуге қаржы бөлінеді. Набат Қытаева Рауан шағын ауданының тұрғыны, 3 баланы өзі асырап отырған жалғызбасты ана, әрі жұмыссыз. Ай сайынғы коммуналдық шығындарын өтеуге 1 жылдан бері тұрғын үй көмегін пайдаланып отыр. Бүгінде жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне қажетті құжаттарын тапсыруға келген. Өткен жылдан бері жұмыссызбын. Сол үшін коммуналдық жаңағы нелерінде, жер әкеліп тапсырам, әр 3 ай сайын документ тапсырғанда. Осы қыздар әйтеуір сау болсын, әйтеуір жеңілдік болып жатыр. Нелерін төлей алмай қалып едім, жұмыссыз болғасын. Азын аулақ әйтеуір төленеді. Ол да көмек қой жұмыссыз отырғанда. Тұрғын үй көмегінің қаражаты қалалық бюджеттен бөлінеді. Отбасылық шығыстардың шекті рұқсат етілген деңгейі мен коммуналдық қызметтердің тізімін жергілікті мәслихат анықтайды. Бұл мөлшер әр 90 сайын отбасының орташа айлық жиынтық кірісіне қарай 5-тен 20%-ға дейін өзгереді. Үйге кіретін жалақы, әлеуметтік төлемдер, тағы басқа кірістер толық есептеледі. Егер табыс көлемі жеткіліксіз болған жағдайда, ай сайынғы тұтынылған коммуналдық қызметтердің шығынын өтеуге мүмкіндік беріледі дейді мамандар. Тұрғын үйді күтіп ұстауға, коммуналдық қызметтермен байланыс қызметтерін тұтынуға жұмсалған шығыны отбасы мүшелерінің жалпы табысының 7% үлесінен асқан аз қамтылған отбасылар тұрғын үй көмегінен тағайындалады. Тұрғын үй көмегін тағайындауда коммуналдық қызметтер сумен жабдықтау, газбен жабдықтау, электрмен, жылумен, қоқыс шығару кәріз жүйесі бойынша қызметтер төлеміне кеткен шығындар есепке алынады. Тұрғын үй көмегін тағайындау үшін аз қамтылған отбасы мемлекеттік корпорацияға немесе электрондық үкімет порталы арқылы құжаттар тапсыра алады.
Жаңаөзен қаласы мен іргелес елді мекендер бойынша 2022 жыл бөлінген 5 миллион 400 мың теңге қаражат есебінен атылған көмекті 469 отбасы алған. Ал биыл қаңтар айында 67 аз қамтылған жанұя құжат тапсырыпты. Еркін Қарасайлы, Әсел Алдашева, Батырақ Молдаев, Ақтау Ньюс. Жыл басынан бері төтеншеліктерге 85 өтініш келіп түскен. Оның үшеуі автокөлік өртіне қатысты. Басты себеп жүргізушілердің қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауынан. Көліктегі оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында төтенше басқармасы учаскелік полиция қызметкерлерімен бірлесіп ауыл тұрғындарына өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру бойынша жұмыстар жүргізді. Жыл басынан Ақтау қаласы аумағында 8 өрт оқиғасы тіркелді. Оның ішінде 3 автокөлікте. Соған орай Ақтау қаласы төтенше жағдай басқармасы, Ақтау қаласы полиция басқармасымен бірлесе отырып, қауіпсіз автокөлік профилактика іс-шарасы өткізілуде қала аумағында. Іс-шара мақсаты автокөлік жүргізушілерге автокөлікте сақталатын өрт қауіпсіз ережелерін түсіндіру болып табылады. Ақтау қаласының әкімі Ербол Ізбергенов қаланың 60 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған үздік логотип байқауының жеңімпазын марапаттады. Үздік логотип авторы Лиана Винниченко. Оның жұмысын дауыс берушілердің 69% таңдаған. Логотипте теңіз бен шағала бейнеленген. Лиананың айтуынша Каспий теңізі мен шағалалар Ақтау қаласын толық сипаттайды. Марапаттау кезінде Лиана Винниченкоға 250 мың теңгенің сертификаты табысталды. Қала әкімі жеңімпазды құттықтап, мерейтойды тойлауға белсенді үлес қосып жүргеніне өз алғысын білдірді. Қолданбалы бакалавриат білім беру бағдарламасы қолданбалы бакалавр біліктілігі бойынша мамандар дайындауға бағытталған орта білімнен кейінгі білім беру. Оқудың бұл түрі орта білімнен кейінгі білім беру бағдарламасын меңгерген тұлғаларға берілетін біліктілік. Бүгін Жаңаөзен қаласындағы Маңғыстау облысы жоғары медициналық колледжінде мейіргер ісінің қолданбалы бакалаврының алғашқы түлектері өз оқуларын аяқтады. Мейіргер ісінің қолданбалы бакалавры мамандығына оқуға түстім. Бұл оқуға түсудегі мақсатым өзімнің жұмысымдағы жалақымның көбеюі бірінші, одан кейін өзімнің карьерамды құру, әрі қарай басқа да өз кәсібімді ашу болды ең басты мақсатым. Одан кейін мен осы мамандықта оқи келе өзімнің білімімді шыңдадым. Және де осы Маңғыстау облыстық жоғары медицина колледжінің мұғалімдерінің берген білімінің арқасында және Жаңаөзен қалалық көпбейінді аурухананың дәрігерлерінің мамандарының арқасында осындай дәрежеде білім алып жатырмыз. Енді бүгін ең соңғы емтиханымызды тапсырдық, жоғары балл алдық. Бұйырса, осы қолданбалы бакалавр мамандығының алғашқы түлегіміз. Теориялық білім мен практиканы ұштастырған бұл оқу 1 жыл 6 айға жоспарланған. Қолданбалы бакалавр дәрежесіне ие болғандардың жалақысымен қатар маман ретінде деңгей дәрежесі де өседі. Медициналық колледжді сәтті аяқтағандар білімді жетілдіріп шыңдалуға еш уақытта кеш еместігін айтады. Инсульт неврология бөлімшесінде 17 жылдан бері жұмыс жасаймын. Осы 2021 жыл Маңғыстау медициналық жоғары колледжіне студент болып, түлегі болып оқуға түстім. Осы жоғары медициналық колледжінде оқып жүргенімізде жұмысыма, жанұяма ешқандай зияндығы тиген жоқ. Оқуыма ешқандай жұмыс орныма ешқандай кедергі болған жоқ. Жоғары медициналық колледждің мұғалімдеріне үлкен рахметімді айтамын. Бізге білімім бір жерде тоқтап қалмай білімді шыңдадым. Білімімді шыңдап, әрде қарай Қырғызстан Республикасына қызмет етуге атсалысамын. Осы оқуға түсіп, оқығаныма өте өзім қуаныштымын. Елімізде дәрігерлердің, әсіресе медбикелердің қызметіне қоғам тарапынан сын ескертпе, көңіл толмаушылық бар екені жасырын емес. Емдеу мекемелеріндегі бұл ахуалға олардың біліктілігі мен еңбегінің бағалануда тікелей әсер ететіні анық. Қолданбалы бакалавр дәрежесі жоғарыда айтылған мәселелердің болмауына бірден бір септерін тигізер бастама болмақ. Еркін Қарасайлы, Батырақ Молдаев, Ақтау Ньюс. Биыл
Кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 34 жыл толды. Бүгін осыған орай Ақтау қаласында жыл сайынғы үрдіске айналған ауған соғысы құрбандарын еске алу шарасы өтті. Монумент маңайына ауған соғысының ардагерлері мен ауған соғысы құрбандарының жақын жуықтары жиналды. Шара алдымен ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсімінен басталды. мың 1979-1989 жылдар аралығында ауған жерінде болған сұрапыл соғыста Кеңес одағының құрамындағы республикалардың әскерилері қан майдан аттанды. Олар 10 жылға жуық ауған аумағында интернационалдық борыштарын өтеді. Ресми ақпаратта 600 мыңнан астам сарбаз бен офицер өздерінің әскери міндетін сол жерде атқарған. Әскер құрамында болған 22 мыңнан астам қазақстандық қанды қырғынға қатысты. Соның ішінде 924-і қаза тапты. Мыңнан аса сарбаз елге мүмкіндігі шектеулі болып оралды. Осы күнге дейін хабар ошасыз кеткендер де бар. Қатысқан азаматтардың бәрінде батыр деп есептейміз. Бейбіт өмірде қолымыздан келген бір адамның басына төніп тұрған қауіптен құтқарып қалғанды ерлік жасап деп адырған кезде ол жерге барған азаматтарымыздың бәрі де батыр деп есептейміз. Батырларымыз аман болсын, дендеріне саулық тілейміз. Еліміздің, халқымыздың ардақтысы болып жүре берулеріне денсаулықта тілектеспіз. 1989 жылы 15 ақпанда Кеңес әскерінің соңғы тобы Ауғанстан жерінен шығарылды. Кеңес одағы өзінің 15 мыңнан астам азаматынан айырылған. Жыл сайын жиналамыз. Енді мына жігіттер қазір көбейіп атқан жоқпыз, азайып атырмыз жыл сайын, күн сайын қайтып атқандар көп. Енді мына біздер балаларымыз үшін өмір сүріп атырмыз, шын айтқанда. Болашағымыз үшін. Неғалды, мейрамымыз құтты болсын. Ауған соғысына қатысушылар өздерінің интернационалдық борышын адал өтеп, әскери антқа берік бола білді. Халқымыз қаһарман ұлдарының ерлігіне бас иіп, оларды мәңгі есте сақтайды. Ауған соғысының құрбандарына тағзым етіп, ардагерлеріне құрмет көрсету әр адамның басты міндетінің бірі. Жасұлан Мұхан Сұңғат, Көнебай, Ақтау Ньюс.